Қымбатты көрермен, бүгін Таңшолпанның төрінде қонақта танымал актриса Дариға Бадықова ханым. Қош келдіңіз. Қалыңыз қалай? Жақсы, қал. Бірқалыпты, жақсы. Біздің білуімізше, сіз Елордаға телехикаяның фильмінің түсірілімінен келдіңіз, е? Иә, түсірілімнен келдім. Уже бір 5 күндей болып қалды осында, мына Астанада. Қайтқым келді. Ауа райына байланысты шығар. Ауа райына байланысты ғой, енді бұнда тез күз түсіп кетеді ғой. Келген кезде жапырақтар сарғайып, күздің ызғары білініп тұр. Ал жалпы жақын күндерде ұлттық арнаның эфиріне «Күйеу бала» деп аталатын жаңа телехикая жол тартады көрермендерге. Сол телехикаяда Дариға ханым басты рөлді сомдайды. Енді телехикая жайында түсірілім барысындағы қызықтар жайында өзіңіз айтып бөліссеңіз. Иә, «Күйеу бала» жақында эфирға жол тартады, экранға. Ол жерде Рабиғатты образ. Сол отбасы, ошақ қасы, күйбен тірліктің жаңағы күйеуін, бала шағасын ойлайтын бір персонаж, былайша айтқанда. Мен үшін қызық болды ондай образды сомдау. Одан кейін сол менің күйеуімді ойнайтын жігіт өмірде менің өзімнің күйеуім. Өзіңнің күйеуіңмен партнер болу қызық екен. Бұл бірінші рет? Бірінші рет, иә. Бірінші рет қызық бір кей жаңағындай бір оценка, события дейміз ғой актердің тілінде. Сондай жағдайларда үйде олай бермейді ғой дейсің да, кинода басқаша беріп жатады да. Сол бір жағы қызық болды маған. Одан кейін кішкене күйеуім деп қабылдайды екесің. Сол жағы қызық болды. Енді мен ойлаймын, енді мен әрдайым түскен проектке уайымдайтыным көрерменнің көңілінен шықса екен деймін бастысы. Барлық көрермен үшін жасалады ғой, көрерменнің көңілінен шықса деп деген бір тілек бар. Жаңа біз осы телехикая жайында сұрақ қойғаннан жүзіңіз жадырап, көзіңіз жайнап сала бергенін байқадым. Енді ол бір ерекшелік жаңағы өзіңіздің күйеуіңіз бар болғаны болса, екінші жағынан бұл образдың өзінде бір қандай ерекшелік бар? Маған қарама қайшы ол рөл, бірақ енді мінезі бар, отбасына ие болып отырған әйел ғой. Жаңағы қой аузынан шөп алмайтын емес, әйел зат емес. Жаңағы күйеу басқа елмен қыдырады, соны көтереді, соны кешіреді, басқа елдің үйіне барып ұрсады Рабиға. Көрермен білет, мен сонда бір сөйлемейтін, биязы рөлді ойнайтын болсам, маған көрермен сенбейді. Мен бір сұхбаттарда естідім, образдарды сомдаған кезінде сол актриса сол кейіпкердің бойындағы бір қасиеттерді беру үшін базар аралап жүріп, кейбір қылықтарын жаңағы әйелдердің өз бойыма алғым келеді жаңағындай кино үшін. Мен көп жүремін көшеде, көп тойға барсам, құдай тамаққа барсам да мен қарап отырмаймын. Сосын бар ғой, қонаққа барған кезде әйелдердің әңгімесін аңдайтын болсаңыз, ойбай әйелдер деген әңгімені өлтіреді. Күйеулер басқа жақта, өздері басқа жақта, баласының бассейнге баратынын айтады, ана кружокқа баратынын айтады, анаған баратынын айтады. Енді сондай әңгіме жүріп жатқанда әр мінезді әйелдер шығады сол жерде. Соны ұрлайсың да образға бересің. Менің білуімше сценаристтер, сосын режиссерлар жаңағы кино түсіру алаңында жүрген редакторлар болсын, олардың кейбір айтқан сөздерін көп жағдайда өзіңіз импровизация жасап, өзіңіз өмірде қалай сөйлеу керек солай айтады екенсіз. Жоқ, онда көрермен ретінде өзіңіз байқасаңыз болады. Көрермен байқап қояды ол сценарийден тыс жұмыс жасап тұрған актерді. Тексті тудыру ретінде мысалы, бізде көп актерлар айтады да, ұлттық арнаға сериалға түсу қиын дейді. Неліктен? Ұлттық арнаға сериалға түсу, ұлттық арнаның жобасында ойнау өте қиын. Себебі әдеби сөзді өзіңнің жадыңнан туғызып сөйлеу өте қиын. Егер де сөз сенен тумаса, ол өтірік болады, оны көрермен көрмейді. Мен ұлттық арнаның бір ерекшелігін айтып өтейін. Сөздік қор, жалпы құндылықтарды ұстау үшін әдеби жазылады текстер.
оны айтып тұрмын ғой, тағы да қайталап айтам. Оны жеткізу үшін актерға үлкен шеберлік керек. Ал енді жаңағы редактор бірдеме деп жатады, мен кей редакторлардың я сөздеріне қарсы шығам. Айтқым келмеген сөзді айтпаймын. Жаңа сіз айтып жатырсыз, шеберлік болу керек деп. Сіздің ойыңызша, бұл шеберлікті қалыптастыру үшін жас актер, актрисалар оқу керек қой? Көбірек оқыған дұрыс па? Тәжірибе керек па әлде? Жоқ, оқу керек, өтірік соқпау керек болды. Оған бар ғой, ешқандай не керек емес, өтірікші болмау керек. Алдай алмайсың. Ән айту қабілетіңізді біз сіздің екі жұлдыз жобасынан байқаған едік. Жұбаныш аға екеуіңіз қатысып біраз, одан кейін екі жұлдыз бізде егізілебіз болып ата ауысты деген сияқты. Бұл жобаларды одан кейін көрдіңіз бе? Көремін, иә, арасында. Көрсіз бе? Арасында көріп қаламын, уақыттың барында көріп қаламын. Енді бәрі өзімнің әріптестерім болғаннан кейін, бәрі сахнада жүргеннен кейін әрине көремін. Ал жаңа біз «Күйеу бала» телехикаясы жайында айтып өттік. Өзіңіз бұрыннан танитын тағы да қандай актер, актрисаларды біз эфирден көреміз? Райхан Хайруллина ойнайды ол жерде. Досжан атамыз ойнайды біздің Жезқазған театрының актер, керемет кісілер. Орыстың шеберлігін көрген дейміз ба? Жалпы актер саласында орыстардың актер шеберлігі мықты. Мен мысалы көбінде орыстардың киноларын көріп, орыстардың актерларынан алам. Камера қосылған кезде қорықпауды, камера деген өзіңнің досың екенін, жалпы камера қосылғанда сондай басқа адамның кейпіне еніп кетеді ғой көп адам. Ондай болмайтын нәрселердің бәрі сол кісілерден үйренуге болады. Досжан атамыз сондай шеберлікті көрген кісі. Сол кісілер ойнайды, Түсіпхан аға ойнайды. Оның үстіне мен ұлттық арнада ең бірінші телехикаям түскен. Ұлттық арнаға. Мен бірінші рет ұлттық арнаның телехикаясына түсіп отырсыз, иә? Ал жалпы көрермендер өзіңіз түсетін телехикая болсын, фильм болсын, жаңағындай ол әртүрлі бағыттағы жобалар болсын, сұхбаттар болсын, асыға күтеді, көреді. Ал сізше өзіңіз түскен жаңағындай телехикаяларды көрерменмен бірге көріп бақылайсыз ба, әлде? Мен түсірілім алаңында актермін. Былай экранға шыққан дүниеге көрерменмін. Көрермендердің пікірлерінде қарап, сараптап көре отырасыз ба өзіңіз? Пікірлеріне әрине қарайым, көрермен басты біздің қаруымыз ғой. Былайша айтқанда көрермендерге алғыс білдіремін шынында да. Мен барынша көрерменнің ығына жығылам. Көрермен не деп отыр, көрермен өмірде қандай, сондай болуға тырысам. Көп рахмет сұхбатқа келіскеніңізге, келгеніңізге, төрімізде қонақта болғаныңызға. Ал ұлттық арнаның көрермендеріне тағы ескерте кетейік, жақын күндерде эфирге «Күйеу бала» атты жаңа телехикая шығады. Өткізіп алмаңыздар. Сізге көп рахмет. Алдағы уақытта жобаларға сәттілік тілейміз. Рахмет, сізге де сәттілік тілеймін.